Сәлем достар, бүгін біз Jupyter ноутбукты орнататын боламыз. Яғни ол үшін ең алдымен бізге Pythonның өзі керек, Pythonды орнату керек. Сол үшін мен Pythonды алдымен орнатайын. Ол үшін жай ғана Python install деп жазсаңыздар, python.org.kz кіреді. Соның ішінде кіріп, сіздерге ең соңғы Python версиясы 3.9 менің жайым, соны орнатамын. Мен қазір Mac iOS системаға орнатып жатырмын. Яғни install, continue. Лицензия қолданасың ба? Иә. Яғни біз орнатып болдық. Орнатқан екен жай ғана close. Енді осыны біз қаншалықты дұрыс жұмыс істеп жатқанын көру үшін соны біз көрейік. Мынаны басып. Міне бізде Python бар, бірақ бізге Jupyter ноутбук керек. Яғни бұл көріп тұрғаныңызда мына жерде версиясы 3.9.2. Бұл енді істеп тұр. Мына мысалы print hello. Яғни істеп тұр. Бірақ бізге қазір Python емес, біз негізі Jupyter ноутбукты орнатамыз. Jupyter ноутбукқа орнату үшін қайтадан мына жерге барып Jupyter деп жазатын болсаңыздар Google-ға. Осы жерде сізге ең алғашқы Jupyter Project дегенге кіресіздер. Осы жерде негізі екі түрлі версиясы бар. Install деген бар, яғни орнатқан. Бірінші версия сізге Jupyter Lab деген нәрсе бар. Соны орнатуды ұсынады. Екінші сізге кәдімгі классикалық Jupyter ноутбук. Екеуінің айырмашылығын атап өтетін болсам, Jupyter Lab дегенде сізде мынандай қосымша әрдайым папкаңыз болсын, осында шетінде болады. Кәдімгі сіз компьютердің ішінде мына жерде тұрған сияқты. Және мына жерде сіздің стандартный Jupyter ноутбугыңыз болады. Екінші классикалық түрде ол тек қана кәдімгі веб-браузерде болады, сіз тек қана осы жерде ғана жазу болады. Мен осыны орнатамын. Ол үшін жай ғана сізге көрсететін Jupyter ноутбукты емес, осы сайттағы сіздер екінші классикалық орнату Jupyter ноутбукты. Ол үшін екі түрлімен орнатады. Жай ғана pip install ноутбук деп жазсаңыздар болды. Яғни ол үшін сіздер мынау командный строкада, не жерде терминалда осы жерге сіздер pip install ноутбук десеңіздер, немесе Jupyter деп. Так, значит болған жоқ. Онда мына жерде жай ғана ноутбук. Міне сіздер мысалы мына жерде егер мынандай pip табылмаса, онда сіздер pip 3 деп тапсаңыздар болады. Не үшін pip 3? Себебі сіз бағана терминалды Python 3-ті орнаттыңыздар. Міне орнатып болдық, бірақ сізге ескерту жасады. Яғни сізге мынау өзіңіздің Python 3.9-дың осы pip-ті апгрейд жаса, яғни обновить етсін деп жатыр. Яғни бұл деген сөз жай ғана осыны белгілеп, өзін ұсынып атқан көшіріп, осыны көшіріп, мына жерге қойсаңыздар, pip-ті бассаңыздар, сізге мына өзіңіздің pip-ті стандартный команданы обновить етіп береді. Міне жаңа обновить етті. Енді сізде мына жерде оны Jupyter ноутбукты ашу үшін жай ғана осы команданы терсеңіздер болады, немесе көшіріп қойсаңыз болады. Jupyter ноутбук. Міне өйстіп басқан кезде сіздерге браузерге сөйтеді, сізге мына браузерді ашып берді. Мына жердегі браузер кәдімгі сіздің папкаларыңыз, компьютердегі орнатылған папкаларыңыз. Осы жерге сіз жай ғана өзіңіздің жаңа бір папканы ашып, яғни фолдер, осы жерге фолдер осы атын өзгертіп, rename қылып, яғни атын өзгерткен кезде, мысалы менің my Jupyter деп жазылайын. Сол кезде міне my Jupyter, осы жерге сізге new
Python 3 деп жазасыз, яғни осы жерде сізде мына жерге қарап отырсаңыздар, жаңадан бір файл ашылады. Сонда сізге мынандай ашылды. Бұл егер ашып қарасаңыздар, мына жерге жаңадан ipython nb notebook деген сөз. Яғни i деген, яғни көбіне браузер, py деген Python, nb деген ноутбук деген сөз. Бұл жерге егер атын өзгертсеңіздер, мына жерге my note 1 rename қылатын болсаңыздар, мына жерге аты өзгерді, сол кезде мынаның да аты өзгерді. Енді осының қаншалықты дұрыс жұмыс істеп жатқанын көру үшін жай ғана print сәлем әлем. Осы жерге яки сіз run арқылы бассаңыздар болады, немесе alt enter мен бассаңыздар болады. Өзде сізге сәлем әлем шығып тұр. Сол сияқты мысалы ай қосылған андай санды берсеңіздер де бұл мәнді шығарып береді. Осымен бітірдік.